Сонымен кеше Ресейде оппозиционер Алексей Навальныйды босатуды талап етіп митингілер өтті. Рұқсат берілмесе де 100 шақты қаланы шарпыған наразылық шарасының ядросы балалар емес, 18 жасқа толмағандар 5% көрінеді, 25-35 жас аралығындағы жастар бол. Якутияда 50 градус аязға қарамай шыққандар бар. 3300-ден астам адамды ұстап әкетсе де коррупция сияқты дерттерден. Айналаның бәрін жау көріп, біз ерекшеміз, біз жеңімпаз ұрпақпыз деген шовинистік идеологиядан көп адамның шаршағаны жазылады сараптамалық материалдарда. Былтыр тамызда новичок деген фторлы, фосфорлы, органикалық улы затпен уланғанын батыс әлемі дәлелдеген Навальныйды Германия дәрігерлері аман алып қалғанын білеміз. Ол осы аптаға дейін Германияда болып, жексенбінің кешінде еліне қайтты. Кімге керек ол деп кекеткенімен Кремль оны шақтан түсе сала қамап түрмеге жапты. Шартты жаза шартын орындамады деп. Навальный бұрын екі іс бойынша сотталған етін. Алайда ол істер қолдан құрастырылған деген де пікір бар. Түрмеге қамалғасын Алексей Навальный кезекті фильмін жариялатты. Онда Геленджик маңындағы елдің көзінен таса жерде Путинге арнап миллиард долларға сарай салынған деп көп нәрсені баяндайды. Фильмді YouTube-тен 77 миллионға жуық адам көрген. Сөйтіп әрбір ресейлік біледі деп айта алмайтын оппозиционерді әрбір дерлік ресейлік естіді. Қазақстандық саясаттанушы Қалиев Telegram каналында жағдай ауқымды саяси дағдарысқа жақын. Шешімін табу үшін Кремль идеологтары сұңғылалық пен мықты креатив ойлап табулары керек. Немесе өте қатаң сценарий бойынша бұрандаларды одан әрі бұрау басталады деп жазды.